энергетика, транзиттік әлеует, су ресурсы мен Еуразия экономикалық одағы. Түркияның Кирим атты ақпараттық агенттігі Астанада өткен Орта Азия мемлекеттерінің президенттері жүргізген келіссөздердің тақырыптарын осылайша келтіреді. Басылымның жазуынша, кездесу әдеттегі форматта ұйымдастырылған. Өзгергені жаңа екі қатысушы. Ол Қырғызстанның басшысы Сооронбай Жээнбеков пен оның өзбек әріптесі Шавкат Мирзиёев. Олар келіссөз алаңының иесі Нұрсұлтан Назарбаев пен және Тәжікстанның президенті Эмомали Рахмонмен бірігіп, Орта Азия мемлекеттерінің өзара байланысының ашықтығын арттыру және өңірде туындап отырған кейбір келеңсіздіктерді жою мәселелерін талқылады. Басқосу барысында Қытайдың бастамасымен жасалған «Бір белдеу, бір жол» мега жобасының сәтті іске асырылғаны да аталып өтті. Сондай-ақ Орта Азиялық төрттік Еуразия экономикалық одағының аясында интеграциялану мәселесіне жекелей тоқталды. Эквадор мұнай мен газ саласына 800 миллион доллар көлемінде инвестиция іздестіріп жатыр, деп жазады Рейтер агенттігі. Бұл үшін шетелдік компанияларға осы мемлекет аумағындағы 5 кенішті барлауға рұқсат берілген. Бұлар негізінен Амазониядағы 4 мұнай кеніші мен Гуаякиль шығанағындағы табиғи газ кеніші. Талапқа сай келген кәсіпорындар мен сервистік келісімшарт жасалып, 10 жылға пайдалануға рұқсат беріледі. Ал төлемақысы мұнайдың әлемдік бағасына байланысты болмақ. Аукцион маусым айында аяқталады деп күтілуде. Тендер жеңімпаздары оңғымаларды бұрғылап, жабық скважиналарды реактивациялап, қажетті нысандардың құрылысына кіріседі, деп жазады автор. Аталған кеніштерде тәулігіне 36 мың баррельдей мұнай өндірілмек. Үкімет өндіріс көлемін тәулігіне шамамен 15 мың баррельге дейін арттыруды жоспарлап отыр. Бұған дейін Эквадор президенті Ленин Морено үкіметтің мұнай өндірісін тәулігіне 80 мың баррельге дейін көбейтуді көздегенін мәлімдеген еді. Енді Амазониядағы өндіріс есебінен осы межеге қол жетпек. Эквадордың мұнай министрі Карлос Перес елдегі өндіріс көлемі ОПЕК белгілеген деңгейден төмен екендігін жеткізіп, өндірісті арттыруға мүмкіндік бар екендігін жария етті. Сарапшылардың сөзінше, шығыс Эквадорда мұнай бағасы қымбаттауы мүмкін. Бұл алдымен халықтың еңбекпен қамтылуына ықпал етіп, өндірісті арттыруға және жаңа қор көздерін барлауға ықпал етеді. Атақты физик Стивен Хокинг 77 жасында дүние салды. Ол ғылым ғана емес, әлемдік поп мәдениеттің де танымал өкіліне айналды, деп жазады Deutsche Welle. 1988 жылы Хокингтің «Уақыттың қысқа теориясы» деп аталатын ғылыми кітабы жарық көрді. Осы бестселлерден алған әсерінен айыға алмаған режиссер Эррол Моррис тіпті деректі фильмде түсірді. Сол кезден бері ғалым ара-тұра киноға түсуді әдетке айналдырды. Тіпті ән жазып, мультфильмдерді де дыбыстады. Кейін Хокингтің кейіпкерлері ғылыми фантастикалық Футурама мен комедиялық Симпсондарда да пайда болды. Ал 2012 жылы физик кеңінен танымал болған америкалық «Үлкен жарылыс теориясы» телехикаясында өзін өзі сомдады. Бұған дейін Хокинг «Стар Трек» фантастикалық сериалының эпизодында да төбе көрсеткен еді. Бенедикт Камбербэтч ғалымды экранда сомдаған алғашқы актер. BBC Хокингтің университеттегі өміріне арнап биографиялық картина түсірген болатын. Кейін осы рөл үшін актер Британияның кино және телевизия өнері академиясы сыйлығын иеленді. Деп жаза Deutsche Welle. 2014 жылы Джеймс Марштың Стивен Хокингтің әлемі деген биографиялық фильмі жарық көрді. Осы туындыдағы рөл үшін Эдди Редмейн есімді британдық актер Оскар мен Алтын Глобусты және Британ кино және телевизия өнері академиясының сыйлығын иеленді. Климаттың құбылғаны тундра тіршілігіне де әсер етіп жатыр, деп баяндайды финдік Хувустад Бладет газеті. Басылым тілшісі осыны анықтау үшін Сібірге аттаныпты. Ол мұнда Тайбери тұқымдас бұғыларды өз көзімен көріп, тіршілігімен танысқан екен. Бір кезде қатары 300 бастан асқан бұл жануарлардың саны қазір 75-ке дейін азайыпты. Осыдан 4 жыл бұрын қыс жылы болып, жаңбыр жиіледі. Осының кесірінен топырақтың бетіне мұз қатып, бұғылар тебіндей алмады. Ақырында ашығып, қынадай қырылды, деп жазады журналист. Бүгінде Сібір климаты жыл санап жылынып келеді. Ямал түбегінде осыдан 2 жыл бұрын жаз ыстық болды. Ауа температурасы тіпті 35 градусқа дейін көтерілді. Тамыз айында бұғылар арасында Сібір жарасы белең алды. Бұл індет 1941 жылдан бері алғаш рет бас көтерген екен, деп жазады басылым. 2017 жылдың сәуірінде Арктикалық кеңес осы өлкедегі климаттық өзгерістер туралы үлкен баяндама дайындады. Осы есептегі деректерге сай, соңғы 5 жылдың ішінде Арктикадағы ауа райы әлемнің өзге аумағымен салыстырған да 2 есеге дейін жылынған. Коперник атындағы климаттық өзгерістерді бақылау орталығының дерегінше 20-шы ғасырда температураның жаһандық деңгейде жоғарылауы 1.3 градусқа жетіпті.